Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өзін халыққа жолдауында білім беру саласына қатысты да нақты міндеттер жүктеді. Жолдауда жастардың тек білім алумен шектелмей, алған іліміне сай жоғары санатты маман атануы, әлемдік еңбек нарығында сұранысқа ие болуына басымдық беру керектігі айтылды. Сонымен қатар оқу орындарында олардың қандай білім алып жатырғандығы, түлектерді бәсекеге қабілетті даярлау керектігі де жолдауда көрініс тапты. Осы тапсырмаларды толық орындау арқылы президенттің пәрменін жүзеге асыруға болады дейді Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті жанындағы Рухани жаңғыру институты және Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасы ұйымдастыруымен өткізілген президент жолдауы Қазақстанның демократиялық дамуының жаңа кезеңі тақырыбындағы дөңгелек үстел отырысына қатысқандар. Ел болашағы жастар десек, мемлекет дамуының саяси, экономикалық өзгерістері де осы арнаға бағытталуда. Жас ұрпақ Қазақстандағы шынайы демократиялық жағдайда өмір сүруге тиіс. Бұл бағыттағы мақсат міндеттерді жүзеге асыру арқылы оның нәтижелерін жастар көруі керек. Президент жүктеген тапсырмаларды жүзеге асыру жолдарын талқылағандар, баяндамалар мен жарыссөзге қатысушылар жолдауда маңызды мән берілген жастар тақырыбы туралы өз ойларымен бөлісті. Ең алдымен жастардың ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауы туралы толық қанды мағлұматтар алуы, түсініктер алуы, және тек қана ақпарат мағлұмат алып қана қоймай, оны жаңағы осы президент өзінің жолдауында қандай міндет, қандай мақсат қойып отыр, оның орындалу жолдары қандай, соны түсіну, соны өзінің жаңағы өмірлік мұратына басшылық ретінде алу, және осы жаңағы жолдаудың іске асуына саналы түрде қатысуы.